Жемқорлықпен қанша күрес күшейтілсе де, елде жемқорлардың саны бәрібір азаятын түрі жоқ. Бас прокуратураның құқықтық статистика және арнайы есеп алу жөніндегі комитеті жариялаған жаңа дерекке сәйкес, биыл қызмет бабын пайдаланып түрлі заңсыздыққа барғандар саны 6%-ке артыпты. Жалпы биыл 886 факт тіркелсе, соның 449 тұлғасына қатысты іс сотқа жіберген. Осы тұста жемқорлыққа белшеден батқан құрылымдар тізімін атасақ, топ бестік мынадай, өздеріңіз мына сызбадан көріп тұрсыздар. Біріншіде ол әрине ішкі істер министрлігі, екіншіде әкімдік қызмет, ол жерде 63, және қазір 63 адаммен ісі сотқа жіберілген. Үштікті 24 өкілі жемқор атанып, қаржы министрлігі түйіндейді. Одан кейінгі орындарға ауыл шаруашылығы, қорғаныс министрлігі жайғасыпты. Ал аймақтар бойынша жемқорлар Нұр-Сұлтан, Алматы және Жамбыл облысында өте көп. Қорқақтар барлығы да ақша ұрлап, жеме-жемге келгенде елден қашып кетті. Тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев туған күні қарсаңында отандық арналардың біріне үлкен сұхбат беріп, кезінде командасында болып, бірақ жемқорлыққа барғандарға қатысты осындай пікір білдірді. Әрине, мұндай сатқындарға іште елбасының реніші де бар екені сезілді. Трусы. Если ты хочешь говорить, приходи и говори в стране. Если ты убежденный, то все тяготы прими на это себе и докажи. Наворовав деньги здесь, это нечестно же. Поэтому я спокойно к этому отношусь. Самое обидное заключается в том, что эти люди, которых я поднял с нуля и сделал кого министрами, кого банкирами, кого богатыми, и когда они наворовались и начали вот-вот схватят, проверка, и они драпанули отсюда. Все такие, хоть одного скажите, который нормально взял, переехал и там живет. Ескі фармация сотында Берік Шәріп пен Елжан Біртанов арасындағы СМС хабарламалары оқылды. Онда Берік Шәріп Қытайдағы қорғаныш киімдердің қалай артылғанын хабарлаған. Сондай-ақ айыпталушы сот кездегі денсаулық сақтау министрлігі Елжан Біртановқа мемлекеттік сатып алудың сәтті өткенімен де бөліскен. Яғни адвокаттар ескі фармацияның экс-башысы 2 миллион қорғаныш киімнің Қазақстанға жеткізілуін жеке бақылап отырған дейді. Бұны өткен сот отырысының бірінде куәгер ретінде сұралған Елжан Біртанов мәлімдеген еді. Тіпті бұл жағдайда айғақтайтын фотосурет барын жеткізді. Ал 11 айдан бері қамауда отырған Берік Шәріп өзі бар кілтипан Қытайдың экспорттық ережені өзгертуінен болған дейді. Мен маған жүктелген барлық тапсырманы орындадым. Соңына дейін қорғаныш костюмдерінің артылуын бақыладым. Бірақ Қытайдың экспорттық ережесі өзгеріп, барлық жоспарымыз көкке ұшты. Сол себепті тауар ұзақ уақыт рәсімдеуден өткен. 14 сағат күткен ұшақ 20 минутта ірі көлемдегі партияны артып үлгермейтін болған соң, ақыры елге қайта ұшып кеткен. Ал Шымкентте 348 мектеп мұғалімінің біліктілікті арттыру туралы сертификаттары жалған екендігі анықталды. Бүгінде аталған оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғалып, тергеу жүріп жатыр. Бұл жайттың растығы анықталса, оқытушылардан жиынтығы 194 миллион теңге мемлекетке қайтарылады. Өйткені 2008-2019 жылдары біліктіліктерін арттырды деген сертификаты бар ұстаздарға ай сайын бюджеттен қосымша қаржы төленіп келген. Алайда осы жылы шаһардың біраз оқытушысы өз әріптестерінің жалған сертификат арқылы үстем ақалып жүргені туралы шағымданды. Сол бойынша тексеру жүргізілген құзырлы орган қызметкерлері 64 мектепке қатысты осындай заң бұзушылықтарды әшкереледі. Бұл мәселе 2018 жылы орын алған, аталған мәселе бойынша қылмыстық іс қозғалып, алаяқтық факті бойынша сот процесі жүруде.